Бүгін Астана уақыты бойынша сағат 10-да кезекті ғарыш кемесінің экипажы аман-сау жерге оралды. Қондырғы аппарат Арқал қаласының маңына белгіленген аумаққа келіп түсті. Ғарышкерлердің қону қауіпсіздігін қамтамасыз етуге 14 тікұшақ, 3 ұшақ, 6 арнайы іздестіру-құтқару техникалары тартылды. Экипаж мүшелері ақш астронавты Рит Вайзман және неміс Александр Герстің ғарышқа бұл алғашқы сапары. Ал ресейлік Максим Сураев халықаралық станцияда мұның алдында бір рет болып қайтқан. Олар жарты жылға жуық аспан әлемін шарлады. Осы уақыттың ішінде екі рет ашық кеңістікке шығып, ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізген. Нақты айтсақ, маса шіркей секілді жәндіктерді жіберіп, бос кеңістіктің тірі организмдерге қалай әсер ететіндігін бақылаған. Екі рет ғарыш жүк кемесін қабылдап алған. Қалыптасқан дәстүр бойынша Қостанай әуежайында ғарышкерлерді қонақжайлылықпен қарсы алып, иықтарына шапан жабылды. Более 50 экспериментов у нас было за экспедицией на российском сегменте только. Осы сапар барысында Ресей сегментінде 50-ден астам тәжірибе жасадық. Европа және Америка сегменттерінде де ауқымды ғылыми жұмыстар жүргізілді. Рид Вайзман екі рет, ал Александр Герст екеуміз бір рет ашық кеңістікке шықтық. Сөйтіп таза ауа жұтып қайттық. Бұл жолғы сапар бағдарламасы кең де ауқымды болды.